Қазығұрт ауданында мал ұрылары ұсталды. Жергілікті полицейлер шұғыл іздестіру жұмыстарын жүргізу нәтижесінде 1987, 1996 және 1997 жылы туылған үш жергілікті тұрғынды қолға түсіріп отыр. Оларға мал ұрлаған деген айып тағылуда. Қазығұрт аудандық ішкі істер бөліміне Қазығұрт ауданы тұрғындарының бірнеше азаматтарының арыздар келіп түсіп, онда өздерінің үйінің алдындағы мал қорасынан ұсақ малдарынан бастап осы бірнеше қара малдарының ұрланған жайлары арыздарында өздері айтып көрсеткен. Бұл күдіктілердің мал иелеріне келтірген шығыны миллион теңгеден асып кетеді. Қазір айғақ зақ ретінде тәркіленіп алынған малдың бір бөлігі заңды иелеріне қайтарылған, ал күдіктілердің барлығы қамауға алынып, олардың үстінен ұрлыққа қатысты қылмыс іс қозғалды. Он тоғызыншы сәуір күні Шымкентте кезекті жол апаты Гастелло және Ақпан Батыр көшелерінің қиылысында тіркелді. Мұнда екі жеңіл көлік Дэйо Нексия және Субару соғысып қалған. Куәгерлердің айтуынша, бұл көшенің бойына қойылып кеткен автокөліктер көп. Соның салдарынан ақырындап жүріп келе жатқан Нексия көлігінің жүргізушісі оң жақтан келіп қалған Субаруды байқамай қалса керек. Соның салдарынан екі көлік соғысып қалды. Абырой болғанда бұл оқиғадан адамдар зардап шеккен жоқ. Дегенмен көліктерге едәуір материалды шығын келді. Шымкенттің жергілікті полиция қызметкерлері белсенді жұмыс атқаруда. Олардың WhatsApp қызметіне келіп түскен әрбір арыз шағым жауапсыз қалмайды, дейді тәртіп сақшылары. Таяуда қала тұрғындарының бірі жаяу жүргінші жолына қойылған көлік туралы хабарлама жібереді. Так, это у нас тоже Қалдаякова. Қалдаякова 30 адрес. Пешеходный переход и транспортное средство, которое удачно расположилось прямо на пешеходном переходе. Оқиға орнына жергілікті полицияның кезекшісі аттанды. Бұл тәртіп сақшысы жүргізушіні тауып, оның үстінен әкімшілік хаттама толтырды. Енді көлігін жаяу жүргіншілер жолына қойған азамат жауапқа тартылады.